Әстіламу әлейкім. Китап оқыш мұн бері әвладла торбетеге қош келдіңіз. Микрофон алды да Нұрия Рахман. Мәшүр тарихчіміз, язғучіміз, шаиріміз, мәрхум тұрғын алмас, 1924-лі 10-інч 30-інч күні қашқар тоққызақ нағысы дұтығылған. 2001-лі 9-інч 11-інч күні, яны Америкада 11 сентябр ваақасы юзбарган куни үрімчада 70-70-и шада аламдан үткен. Бу ел мэрхумның вапатыга дэл 20 ел болды. Мэрхумның 3 парча данлық китаби, яни 1985-чили нашар қылынған Қадымқи уйгур адебиядды, 1986-чили нашар қылынған ғонларның қысқчи тарихи ва 1989-чили нэшир қылынған «Уйгурлар» намлық китаплыри бір қилип нэшир қылынған «Энгіштар» қамысны билишимыз мумкін. Мэскюр қамысғы яна мэрхумның қымметлик үш парча илми мағалы скиргізілген. Китап оқыш мон беріміз бо үш парча илми мағалыны толок оқып ғозырңлағы сонушни пиланладық. Хазыр анлайдығыныңы ұйғырларының тарихи келіп чықшы тоғырысы да мұлахезе сәрләвәлік мақалысы. Мәзгүр мақалы Шинжан университеті үлмей жорналының 1982 еледекі 2 саныды елан қылынған. Яны мұндын 39 ел елгер. Ұйғырларының тарихи келіп чықшы тоғырысы да мулахиза. Тұрғын алмаз. Екінгі еллардың бұян Ойғур тарихыны тадқиқ кылышга киришкен тарихчы масларда ойғурларның Шинжаңда қачандан боян мақаллашканлыгы ва аслы келиб чыгышы хакыда бер-берге оқшымай диган мондак 2 хил көз караш бар. Бу 2 хил көз карашының беренче хылы ойғурлар Миладанның 845-нче йылы Монғолия долысыдан гәрк көчüp

Uyğurlar belən onlar və türkələr qan qeyrəndiş deyə qarısaq, ikinci xıldikilər, hollar, uyğurlar, türkələr qan qeyrəndişlik cəhətdə bir-birinə münasibəti yox deyə qaraydı. Mən bu məsələlər üstüdə tarixi paketlərə əsaslanıb durub yuquradakı iki xil kösqaraşlar haqqında öz mülahizələrimi oturuğu qoyub ötümə. Birinci Uyğurlarının əsl məkanları haqqında. Uyğurlar Türki xalqlarının ən əsaslı bir tərmiçi buub, tarixinin uzunluğu, əmgəkçilliği, kürəkçilliği ilə şallıq mədəniyyət yaradıb, Jungu və dünya mədəniyyətinin xəzinəsinə ölməz töklərini qoşqan millət. Uyğurlar miladdan xeyli çox əsrlər əl gəy, Turolar deyilən nom bilan atılıb qalğan bolsunmu? Jungonun qədimki tarixi kitablarında faqat miladdan 3 əsr burunla dilə elanğan. Onlar şərqdə Bayqal gölünün cənubidan tortub, qərbdə İrtiş deryası, Balqaş gölünün boyları və Öttri Asiya qatarlıq bipayan ərazidə yaşayıb, bu yayların təbii şəraitini hesab qilib deqançılıq, çarvıcılıq, hünərvancılıq, ovçuluq bilan şuğullangan. Həzirki zamandakı gərib burjuva tarixçilərinin bir qismi Şinjan'da qədimki zamanda yaşığan xalqlar indi Avropa dil sistemisində sözləşidığan irqi cəhətdən arion nəsliğə mənsub bolğanlar idi deyişirdi. Məsələn, Çar Rusiya cəhandirlikinin çox casosu G. Garzmaylu mundaq deyib yazdı.

тұрпанды ол тұратлашқан ер аллықларының бір қысымы кейін кәлгелер тәрпедін сықып шықырлып, жүнгінің ғарби қысымығы кәтті. Бір қысымы оларға ассимиляция болып, мошу қылдеке дәрежеге етіп, тілі білен өзінің ерқи пәріқларының әмісін йоқатты. 19-н асрның ахыры белән 20-н асрның башларында илгә ахыры булып Шинжаң ва Дунхонга килеп, қадимге замандан 4 асргечә уйгырлар яраткан шаллық мәдәниятның әмәнг эсел ядкарлыкларын алып кеткән Ликок Стейн, қатарлык гәрәп буржуа алимләрнең көз карашы ги гарзы майлы белән Қадымкі заманда тарым оймаллықыда барлық келген шаллық мәдіниетіні ұйғырлар яратқан болмастын, ариян нәсліге мәнсіп болған қалықлар яратқан демәкчі болуды. Кішіні әжәплен дұрдығыны шу ке, Еқінғы еллардың бойан еліміздегі бәзі бір тарық жұнаслар мұ, юғырқыларының сәп-сәтесіні қуәтләп, тарихи пақытларғы Тарым ойманлыгы миладетен кийинки 1000 йыллыгының алдынғы йеры мәзгиле белән, оныңдан сәлки бу ярдә иран тилендә сөйлешә дигән, ва оныңдан башка һинди, Европа тилендә сөйлешә дигән урук қабилеләр, милләтләр. Шунның белән белә, тибет тилендә сөйлешә дигән тибет, қатарлык милләтләр яшиган. Төрәк милләте

Уларның бердән бер асасындагы ни, куча, кара шәһәр районнардан тепилгән зур мәктәрдәге санскрит языгы, карышты языгы белән һиндә тиле язылган Будда тәлиматыга даир язма ятқарлыклардан ибарат. Санскрит языгыда Будда номиләрнең канчы күп булышыдан катъи нәзәр, Бондак материаллар бу ярда яшиган халыкларның инде Европа талыда сөйลิшедиган ариан нәслеге мәнсүб икәнлегене испатлый алмыйды. Миладынның 1 әсридән башлап, Индистан аркылы Будда дине тормыойманлыҡы ки Хотен, куча, Қашқар, кейинрәк Турпан ҡатарлыҡ ҙайҙарға тарҡылып, ата-бабаларыбызның дини итҡадығы айланған. Шу чаҡтан башлап

pariz tilida bo'lib buni ossondiki diniy arboblar tushunadigan bo'lsinu oddiy xalq bevosita o'qib tushunalmaydiano bir ahvoled shuning uchun diniy o'limolarning masjid madrsalarda arab poriz tildagi islom aqidlarida vaz oi va toliblarga dars o'tib berganligiga qarab ularni arab deyishga bo'lmag'anidak Qədimki zamandakı Uyğur buddistlərinin ibadət xanlarında sanskrit yazıqı ilə yazılğan hindi dilindəki Buddha nomlardan əmri məruf qılğanlıqına qarab, uları hindi deyə bilməyidi. 7-ci əsrdə yaşığığan məşhur buddist və tərcüman Şuanzuŋ Uluğ tağ dövrüdəki qəribə səyahət xatirəsi namlıq əsərdə nəhayət inə qılıb Qaşqar, Xotən куча атрафларда колынып аткан язык энди языгы болуп, тили энди тили эмес деп көрсөткөн. Эмди уйгурлардын эң кадимки заманлардан тартып, тарым оймалыгында жашап келгендигиге даир тарыхый фактлар үстүндө токтолом. 1981-йыл 2-айынын 24-күнү Уйгурча Чинжаң гезитинин бетинде бир тарыхый макалы бесилген. Maqalada 1979-cu ilin qışında Şincan İjtimoiy Elmlər Akademiyası Arxeologiya Tədqiqat Oru nun Çünçi daryasının boyu yedəki bir ibtidai qəbristanlıqdan iki cəsədni tapdığı aytılğan. Maqalada bu cəsədlərinin biri yaşlı ayal yana biri kichik bola bo'lib nanjingdoshi jug'robiya fakultetining karbon 14 to'rt qabristonlikdan qizib qezib yog'ochlarni tahlil qilish orqali jasadlarning buningdan 6412 yil burunqi jasad ekanligini dastlabki qadamda aniqlab chiqqanligi xabar qilingan Bu hozirgacha va mamlakat bo'yicha mateian eng qadimki jasad o'lgisi

бала жәсті білән білі көмілген чығ сәбәттін өз беті сақланған бұғдай чықты. Йоқырқы екі жәсі тәқедегі мәлумат кішіні әйран қалдырды. Чүнкі о ұйғырларының әсли аны үрді. Ерқи келіп чықшы, мәдениетті қатарлық жидді мәселілерге кішіні қайыл құлғыдай жауап берді. Лопнордың шыққан пікі жасатның бұндың 6412 ел елгері дәпні қылынған қадымке замаллардың бұян тарым оймалы қыды. Ариянлар әмәз ұйғырларының яшап келіп атқалықыны спатлайды. Қадымке дүния тарихы деке мәлумат қасасланғанда, бұныңдың 4000 жыл бұрын азырқы Хиндістанда Hindiyə Avropa til sistemasına görə dəqan Tege taktını sürüşdürkəndə Ariyan, yəni Arilar nəsliyə mənsub olan hazırki hindilərin əcdadı emas, bəlkə başqa iraqa mənsub Dravidlər yaşığı idi. 4000 il burun İranda Ariyanlar Hindistanğa besib kirib Dravidləri cənubiy qismğa sürəvətkin. Hazır cənubi Hindistanda yaşaydıqan Aşu Dravidlərin sani əlik milyon qeydə. Əgər areyalların İrandan Hindistanğa köçüb gəlməklərinə nəzər də tutub Hindistanğa çəgiradaş bolğan Cənubi Şinjan, yəni Torim oymanlıqına areyallar Hindistan arxlıq ötən deyilsə, bu faktlara uyğun gəlməyir. Çünki səriq çaş, qonqşalıq, beşiğə кейгіз тәлп әкейген ойал жәстінің 6412 жыл әлгері Лопнор әтрапыда дәпні қилініші, ариянлар Ирандың Хиндостанға бесіп керешдің 2500 ел бұрынла ойғырлар әждадының тарым оймалықыда яшап тұрғалықыны спатлайды. Манышу пақыт бәзі тарғы шынасларының

Тарым вадысыда мәдәниятнең найи те кыдимки чактан башланып, ата-бабаларыбызның дехканчылык, кул һөнәрванчылык, чарвычылык белән шөгылланганлыгын күрсәтә. Лопнортен тепелгән җасаәтләр ва башка бойымлар тарихи Морганның дөнья мәдәниятенең ашкычы Тарым дәрйясе төзәнгле ки астыда күмеглектүр. Качан ки бу ашкыш тепеле дигән дөнья мәдәниятенең сыры мәгълүм булгысыдыр. degen taramatlik hökminin toğırlığını isbatladı. Toarın bu hadisədəki ən qədimki mədəniyyətinin sirini üzül-kəsil içiş antropologiya, etnografiya, arxeoqiya qatarlıq fənlərinin aldədiki ən ciddi və şərəfli vəzifə. Bu yerdə bir az yaraqdan gep başqınımızsa məsələ texim aydınlaşdı. Miladidin çikkinci əsirdi yaşıgan Yunan alimi Pitolumi, özinin 10 tomluq coğrafiya namlıq əsirdi ki, Sırslar döyleti, yani yipek döyleti babıda, Hazırqi tarım dəryası huadisi deki, asasi yerlik xəliqnin uyğur ikkenliki. Ularının peli beqib, yipekdin nəpis şai ətləslərini toqiydi qallıqi. Tarım oymallıqının təbii şaraitləri həqqədə xeyl təpsili, мәлімат бәрген. Вей сұлалысы еңнамысы деке мәлімат қасасланғанда, төтінші әсірінің ақарларда ғазырқи Монғолияның шәрқи қысмада әсті келіп чықшы тұнғын нәсілдің болсы мұ хейлі дәрежеді түрікләшкен, яурпалықлар, оварлар дәп атыған жүрджаллар баш көйтерді. Манышу жүрджан түріклерінің қағаны шерун,

нағайты мағир еді. Жүржан қағалықы территориясының ғарби жануби азырқы қары шәргіце, ғарби үлі вадысығыце, шәргі чаушенның ғарбегіце, шымалы ташқы монғолияның шималығыце, жануби ішкі монғолияның жанубығыце созылған болып, пай тәқті азырқы ғансу өлкісі декі, Джампи нағайсының шималады еді.

Нұрғын қошылырыны башлап, ойғырларының кәйіндің қоғлап келді. Жаноби алтайды болған ұрышта ойғыр хани Ай-Ожыру жүрджан қағаны толын қошылырды тармар қалды. Ұрышта еңіліп қичіп кеткен толын қағаны жүрджан өкімралдары өлтіріп орныға нағайны қаған қалды. Ұйғырлар 487 жылы жұрчалар үстедін ғаліп қылғандың кейін, шенжаңдекі өз қейріндашыры болған ұйғырлар білән бірлішіп, тарықта егіз арбылықлар қаллықы дәп аталған ұйғыр қаллықыны қорды. Меладының 487 жылыдын 546 елігі жә 60 жыл өкім сүрген бұл ұйғыр қаллықының пайтақты манас әтрақтырды болып, территориясы шемалда алтай. Şərqdə qumul, qərbdə Sayram gölü boyuğuncə, cənubda Qarışəhər Lüpnur ətraflargəcə sozulğan olub, şimalda Jurçallar beləd. Qarışəhər ətraflarında oq qonlar beləd. Lüpnur ətraflarında Toyğunlar, yəni Tibet xanlıqı belən daim uğruşub durğan. Тан сұлалысы ең материалларда ойғырларының 845 жылы Монғолия далысыдың ғарапке көтішілерінің сәбәплері вән кейінкі тәғдері тоғырсы деке әқваллар төмен баян қылынға. 200 ел өкім сүрген ойғыр қағалықы 646 жылыдың 845 еліға кәлгенде ішкі ұрышлар, қырғызларының сиян көтіріше қатарлық әркетлер

Уки Тегин, Инан Тегин, басшылығы деке жәніп қықарап көшкен ойғырлар Хөбей, Сәнші, Шәнші өлкелерінің шымалығы еқылап келіп, таң сол азысының ярдымын алғандын кейін, еңі шымалға қайтып, өз қағалықыны ала кәттін құтылдыру алмақшы болды. Лекен, оларның бұл өмеде, ең қычыққандын кейін, алақ болды. Бұлар 300 мүн кіші өпчөрісті еді. Гарик Харап Кюшкен Уйгурларнан Куб Ксми, Йет Су, Ве Хазарки Кыргызстан Райоларга Берп Макандышип, Уз Керендиши Болган Карлықларга Кошолды. Уйгурларнан Яны Бір Тармақи Ган Суның Хыши Коридорыға келіп, Халлық Корды. Бу Халлық 870-елден 1031 чи елігі че хөкім сүріп, Танхуд Халлықы Тарпедін Кейн улар

Пантегиннан талантлық харби сәркердісі Бу Ку Кун башчылықыдики ойғыр қошынлыри тибэттиклер үстудын ғалибы қилип, оларни дәслап Шимали-Шинчандын, Кейін, Турпан, Каршээр, Кучаа қатарлық джайлардын қоқлап чықарды. Шақсада Пантегин шу ғалибы асасыда ойғыр сәркердісі Бу куғынның садақат билен яр юләкті болушыға тайыніп, миладының 850-нчі елі мэшур Едикут ханлықи, 850 850-нчилдің 1250-нчі еллар өкім сүрген ұчытқы келтүрді. Бу ханлықның язлық пайтақти бәш балық, қишлық пайтақти турбан қару ғочыдыки Едикут

Монголия далысыдын көшкән уйгурлар мәдәният җәһәттә бер кадәр аркыда булып, мани динигә итикад кылатты. Әгәр гәрб буржуа тарихшынасларының каршы буенча 845 елы Монголия далысыдын уйгырларның Шинҗанга көчүп келишидән бурын Шинҗанда уйгыр юк иде дийлдыган булса, Монголия далысыдын көшкән уйгурлар Шинҗандагы ярлык аһалы караганда сан җәһәттән бер нәчәсе мәдениет жәһәттә бер қадар төбән. Дини әйтқаты башқы тұрықлық қанда қылып оларны ұйғырлаштырып кеталайды. әләйді. Шоныс әнің кі, Монғолиядың көшкен ұйғырлар шинжанға келіп, өзідің нәтчәсі артық болған ұйғыр қейріндашлары білен қошылғалықы үшінла қудыратленіп, тез арыдыла тибәтіклеріні шинжандың қоғлап шықырып, әді құт қанлықыны құралыған. Құлас қылып Юқорда калтүрилган ишянчлык пактлар уйғурлар Синжаңның әм қадимки ва аслы халкы икәнлигин испатлашқа yeterlik булсы керек. 2. Уйғурларның келиб чыгышы ҳаққыда. Уйғурлар келиб чыгыш жиҳатен тораларның әвлады булып, олар түрікләр белән қан қарындаш иде. Улар тил жиҳатен Алтай тіл системасыдагы түрк тилләре группасыга кирады. Кадимки чакларда гон яки түрк деп аталган халыклар Алтай ва Таңыр тагыларының шималыда яшыган иде. Археологиялык кезишләр нәтиҗәсендә Алтай тагылардан миладыдан элгерки чакларларга даир нургын қабрлар тепилган. Бу қабрлардан чыккан гонлар ва түркләрнең җасадлары наһайти эгиз бойлык, қабыл ұстықалық адамлардың болып, ойғырларының үскелетлері білен оқшаш. Олар қаншалық, өзлері ақ сөзік қабыл еді. Оларының егіз бой, қабыллықы, чырайы, қатарлық құсусиетлеріні қадымке жүнгі тарихыдегі мәлуматлар мұ ұспатлап беріп. Хән елнамыседекі Чингмиді әққады қысса бабыда, он шақсадысы Чингмидінің boyu 8 çi 2 son. Bu ne? Hazır ki uzunluğun 2 metr 80 santimetre болуд. Bu paket 6 ay 10 kabirlerden tepilgan 10 jasadlarının na ait egiz boy, qovul adamlar ikanlikini rastlığını ispatlaydı. Джунго Пенлер Академиясы археология тадқиқат орны тәрпедін 1955-1957 елдері Шанши өлкісінің азырқы Шиэн шәхірі әтрапы декі Хан Сулалысы дәбіргі айт Шанлин Фэн деген жайдың 140 номерлық алайды бір қабір тепілген. Бу қабірге дәпні қылынған өлік білін білі көмілген ағаратлық нәрсілер ічедің ішкі парча төт жаса мистақтай чыққан. Мистақтайға ішкі нәпәр адам, ішкі атның сөретлері нәқш қылып түшірілген. Ішкі адам бір-бірінің белі, әм пақал чықыдын тұтышып, челіші ватқан қияпетті тұрышқан. Олар қаншалық, яймы чаш болып, пақал оралған іштан кейішкен. Археология alimləri bu qəbirdən çıxqan kişilərini qollarının xəm sulavsı qə əvətkən əlçisi, ya ki, əlçinin həmraları dəbbə gətkən. Bu qəbirdən tepilqan nərslər qollarının çaç qoyu şəkli, keynişləri, çırayı, çelişiş adətləri bilən qiyabətlərini 1972-ci ili Şincanının arxologiya

Мушу ғайбутларыны, оларының қияпетедегі құсусиетлеріні өзді кәбіліндірген болып, ши ән әтрапедегі Шан Лин Фән деген жайдың тепілген мис тақтайғы түшірілген оларының қияпетлері білен оқшаш. Құтқыпантай ген соды құрылған 10 ханлықы, яны миладының 397 елідің 460 еліғі чәвігім сүрген, нұң мәшур хани Құтқы мұн сұнның оғлы еді.

Нын тарихи болған вей сулалыси йылнамысадики егіз харвылықлар хақиды қысса бабыда, егіз харвылықлар, яни ойгурлар, қадымки чағдики қызыл тураларның нәследін еді. Башта улар туралар дап аталған. Шималлықлар, яни шимали сулалылар көзді тудолуду, уларни егіз харвылық туралар дап аташқан. Уларның tili, onların tili bilən oxşaş bulub, bəzi də azıraq pərqi bulub, onların atı boğusi, onların ciyəni idi deyilgin. Qədimki zamanlarda uyğurlar Monğoliyyə dalısının alahi болған bolğan coğrafiyə şəraitini, yəni yaylaq, дала, çöl, qumluq hesabı ilib, İgiz çaplıq harqalarını işlətkən, şunun üçün ularını tarixçılar İgiz harqalıqlar dəb ataşqan. Миладының 90-нчы еллары өз ара дәвам кылган ишке урышлар, düşман әлләрнең фурсаттан файдалана кылган һуҗымлары нәтиҗәсендә игыр мәгълүбиятка учырган олларның хәле көп кысмы Монголия даласыдан гәрәпкә карап көчүп, гәрби Азия тарафкә киткән. Шу чагыда хәзерге кучаның шималыдагы, ягъни Тоқстара, Текес атраплары җайларда гәрәпкә көчкән олларның бер калган. Манышу холлар миладының 5-6 асырда Забиндерлар дөлити дап аталған бір кичик дөлэт қорған. Шимали сулалылар тарихының ғариб әлрі хақыда қысса бабыда бұ дөлэтнан өрп адити тили егіз харвалықлар билан ухшаш еди дейлген. Суй сулалысы, яни миладының 581-618-чилар tarixi bo'lgan suy sulolisi yilnamisida o'llarning avlodi bo'lgan turalarning ya'ni uyg'urlarning ajdodlarining otichi asrning oxirida joylashgan o'rinlari nomlari urib odatlari haqida heli iniq asili malumot bor n'n тураларының жайлашқан орынлары намларыны сүй елнамысыға асасынып, мұндақ баян қылышқы болуды. Бірінші, Байқал көлінің жәнубыда Тоба қабелесі ашайды. Шықкенші, Монғолиядекі Тоғла дәрясының шымалыда Боку, Тонра, Уйғур, Байырқу, Боркли, Эркін, Мүнчін, Төрә, Үзгіл, Кун, Хуғырсур, Qatarlı qabilələr yaşaydı. 3. Qumulun qərbidən tartıb Qara şəhərin şimaladakı Tağırtağları ətrafında Qalpaqlar, Yurjılar, Oziylar, Oğuzlar, Qırğızlar, Onğurlar yaşaydı. 4. Altay tağlarının qərbi cənubuda Surt, Tarduşlar, Jaruqlar, Zabindərlar Türk yaşları yaşaydı. 5.

Mana bu məlumat qarğanda turalarının tarqılıb yaşıqan cayları intayın kən bulub, ғərbdə Kaspi denizinin ғərbidin tartıb, şərqi Uttra Asiya arqılıq Mongoliya və Bayqal küllərinin boylarqı çı sosulqan. Yoxarıdəki pakitlar, yəni bir tərəbdən uyğurlar bilən qollar ва türklərinin qan qeyrindaşlığını ispatlaşdaq, nəhayti yoxarı qəmmətki eyi. Коны таң сұлалы сейін намысы да ұйғырларының аты болысы оларының әвлады еді. Кейін вей сұлалы сей заманысы да тұралар дәп аталды дейілген. Милетлерінің пайда болуш тарихыдың қарғанда қан сестемесі жәәттін өзара ара еқін келедіған ұруқлар бірлішіп қабеліні бұжытқы кәттірген. Яна қан сестемесі

Шунга сонча хаттан интайын көп интайын җангы бар булган уйгыртларның нами Шаркы ва Гәрби туракларының ортак нами булганы тасатып эмес. Миладан 3 асыр илгәрәк чаклардан тартып, Миладынның 6нчы асырыгачә, хәзерге Байкал көленең дәнөбе ва Монголиядә яшиган уйгырларның отобовыларның нами тураклар дип йөргизүлеп калган булса 7-ci əsrdə Moğğuliyadakı şərqi turalar ilə Təmir Dağları ətraflıqları və onun qərbində yaşığan qərbi turalarının namı Uyğur də patdaladığan bolğat. Ju Sulalisi, yəni miladının 557-ci ildən 587-ci ilə qədər hökm sürgən. Tarixi bolxan Ju Sulalisi yıl namısıda Türklər Qonların alahida bir nəsli idi deyilmir.

Yadgarlıqda edilgan 9 oğuzlar dəl uygurlarının özü olub uygur qaghanlığı dövrdə şərqi uygurlar 9 oğuz 9 uygur dep bir tarmağa bölünətdi. Yunan tarixçisi Herodut miladdən 5 əsr əlğəri Öttər Asiya qılğan səyahətində o yerdə görgən bir iriqni çürük dep yazgan. кейінки тарих алымныри Ирадотның шу сөзіне тоғра да берзаплыға. Меладының бірінчі әсірді яшыған рома тарихчісі Атталата «Сификлер билен түриклер бір ирыхтур» деген. Миладыдын бірнәтча әсір илгері яшыған юнан тарихчылари, ғарибді қар диназдын шималадын тартиб, шарихті алтайтағлырға чыб олған чексис териоторияды яшыған халықларни сификлер деп атыған. Тарих намы, хан сулалиси юн намысады ки ғариб әлдарігі берілген мәлуматты му, ғонлар, ұлғ явчылар, уйсунлар, қанлылар, аланларның Мана мы шу юқырды тілгі елінған қалықлар қадымки заманда қан қейріндашлықы, тил, өріп, адатлары жағатлардын бір-бір білен нағар дейіқін болып, азырқы заманды ки түркі қалықларының өжетқа келіші де нағайты мұхим рол ойнаған. Ұйғырларының өріп адатлары му, онлар түрекларының өріп адатлары білен ұқшаш еді. Түркі қалықларды кіші өлсе чексіні

таң падишасы, таң шаузуңның кичік қызы Мәліке Нингу ойгур қағани Илхан, яни миладының 747-челдің 759-чи елігіче қаған болған, ға ятлы қылынған. Арадын 2-ки ел өтіпла 759-чи елі Илхан аламдан өткен. Ойгурлар Илханни дапны қыладыған чагда өз өрп адыты бойча Мәліке Илхан билам білі көмішки о

Məsələn, onlar Osmanda uçub ketib atqan şunqarını etib öldürgənlərini cəngçək hesablıqan bulsa, uyğurlar, töreklər borəndək uşqır atını çapdırıb ketib etib, oqyanı nişanğı tək güzəli gəllərini cəngçək hesablıqan. Uşar quşlar içi də naidə tez uçudığan qanatlıq şunqar bulub, onu uçub ketib atqanda etiş naidə qiyin bulsumu, bu işlər onlar üçün adət iş edi.

Urus dastanı, eges harbalıqlar haqqında qıssa. Ergenə qun dastanı qatarlıq ylnama dastanlardakı bür haqqında əfsanələr məna şu bürə totemi haqqındaki etiqadı göstərdi. Yuxarıda hun, uygur, türklərin nəsli xüsusiyyətləri, til, örüb adətləri, totem və dini etiqadı qatarlıqların oxşaşlıqı haqqıda kəltürgən paqıtlar onlarının qan qeyrindaşlıqını, erqi cəhətdən seyriq təllik əməzlikini ispatlaşqa yeterlik bolsı gerek. Bir millətnin şəkillənişini bir xil qan sistemisi qı bağlab çüşəndirməkçi boluş tarixi paqıtlar qı uyğun əməz. Uyğurlarının əcdatları qədimki zamallardın tartıb, rəsmi bir millət bolub şəkillən gəşkə, Monğol, Mancu Siyanpelar, Jurjanlar, Kidanlar, bilen Gansu ətrafıri və Tarim vadisində tarixi səbəblərə binaən Tibet qansular bilan 13-ci əsrdən 17-ci əsrgəçə Moğullar bilan ornişib, çətişib getkin. Lakin konkret tarixi şəraitdə məlum rayonlarda Siyanpelar, Jurjanlar, Kidanlar, Tibetlər, Moğullar Uyğurlarğa nisbətan

Түркләрнең шәриктә ки монгол нәселегә мәнсүп булган халыклар белән, Оттыр Азиядә Арий нәселегә мәнсүп булган халыклар белән үз ара четишип, сыңышып кетиштен, төрки телдә сөйлешә дигән, кан кырындашлык җәһәтен бер-берге якын келидегән Нургын төрки милләтләр келиб чыккан. Мәсәлән, улар Шаркы Сибириядә ки Лена дәрйясенең yani kadimki Kırgızlarının evladı, Gansu'daki Salalar, Serik Uygurlar, Şincan'daki Uygurlar, Kazaklar, Kırgızlar, Sovyet İtibakı'daki Özbekler, Başkurdlar, Tatarlar, Kazaklar, Kırgızlar, Türkmenler, Murdavalar, Çuvaşlar, Ukrayna'daki Kalaşlar, Kafkaz'daki Çirkesler, Dağan Tatarları, Кавказ – İran, İraqdiki Azərbaycanlar, İrandiki Qalaşlar, Afganistandiki Özbəklər, Türkmenler, Moğullar, Türkiye Türklerden ibaret. Yukarıda tılgı ilingan Türkiye halıqlar Asiyadaki köpligen devletlerde yaşısı mı? Coğrafya cahitin alğanda onların yaşıgan Асияның шәрқыдың ғарбиге вә ғарби жәнубыға қарап, бір тұташ халда созылып кәткен. Мән бә Шинжандашу үлмей жорналы 1982-шіл 2-ші сан. Түгіде. Данлық тарықчы, язғучы, шайыр, мәрхум тұрғын алмасының о дұниялығы фердауыз жәннәтләді болсын. Рухи шат mikrofon Михрафан алдыда Норья Рахман. Таярлап яллыгычы Дилпүрэс ханы. 2021-нчел сентябрь,